Шығыс Қазақстан облысында 60 мың ақш долларын кеденнен жасырын алып өтпек болған азамат ұсталды. Елімізге Қытай Халық Республикасынан келе жатқан азамат құжатта көрсетілмеген қаражатты Майқапшағай кеден бекетінен заңсыз асырмақ болған, алайда арам ойы жүзеге аспай ісі әшкере болды. Әуелде ол мұндай сомадағы қаражатты кедендік декларациядан өткізу керектігін білмедім деп ақталып бақты, алайда күдікті құрықтан құтыла алмады. Кеден қызметкерлерінің айтуынша қытайлық Қысқай еліміздің қылмыстық кодексінің 209-ші бабының талаптарын өрескел бұзған. Әзірге тәркіленген ақшаға сараптама жүргізілуде. Бүгінгі күні осы факті бойынша сот криминалистік сараптамалар тағайындалып, ақша деген азаматтан әшкерленген ақша құралдарының жалған екенін анықтауына байланысты сараптамалар тағайындалды.